Алматыда Аян, Олжа, Керемет базарларының өртенуіне қатысты сот ісі басталды. Процеске Жетісу аудандық сотының судьясы Гүлнар Мүсірепова төрелік етуде. Естеріңізде болса, алапат өрт өткен жылдың қыркүйек айында болған. Жалын 5400 шаршы метрге жайылып, 294 дүңгіршектің күлін көкке ұшырды. Тергеу нәтижесінде өрттің тұтануына қатысы бар деген күдікпен Құлагер базарының директоры Алдабергенов пен Олжа базарынан жалға орын алған кәсіпкер Хайранов жауапқа тартылды. Оларға өрт қауіпсіздігі ережесін бұзу және қылмыстық кодекстің отпен абайсыз жұмыс істеу салдарынан ауыр зардаптарға әкеп соққан бөтен адамның мүлкін жою немесе бүлдіру бабы бойынша айып тағылып отыр. Сондай-ақ қос айыпталушының үстінен өртенген базарлардың 13 қызметкері шағым түсірді. Жәбірленушілердің сөзіне сүйенсе, қыркүйектің басында базардың әкімшілігі әрбірінен өрт қауіпсіздігіне деп 30 мың теңгеден жинаған. Алайда өрт кезінде ешқандай дабыл қаққыш желілері іске қосылмай, су қоймалары бос болған. Қазір табыс көзінен айырылған кәсіпкерлер өрттен келген шығынды санап, куәгерлер сотта жауап беруде. Егер Алдабергенов пен Хайрановтың кінәсі дәлелденсе, 5 жылдан 7 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылады. Бұл айыпты біз жартылай мойындаймыз. Себебі ол жағылған контейнер, оның жәбірленуші Бақтиярова қарама-қарсы арыз жазған. Сол арыз бойынша қылмыстық іс Хайрановтың үстінен тоқтатылған. Бірақ бұл істі ары қарай жалғастырған, себебі басқа базардың жәбірленушілерге 13 адам, сол жердегі базардың басшыларына и мына осы жерде кінәлі адамдарға деп жазған. Бірақ оның кінәсі әлі дәлелденген жоқ.